Армысыздар, ағайын, сіздермен бірге 42-ші арнада әр таң сайын өзінің шымылдығын ашатын таңғы ақпаратты танымдық сазды көңіл ашар қайырлы таң бағдарламасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі бағдарламамыздың алғашқы айдарында ас атасы нанның ағзамызға тигізер пайдасы жайында пайдалы ақпаратты назарларыңызға ұсынбақпыз. Ендеше арнамыздан алыстамай тамашалаңыздар. Нанның құрамында ұн, су немесе сүт, май мен ашытқы болады. Оны бидай жүгері, арпа мен сұлы ұндарынан жасауға болады. Кейбір отбасылар нанды теңіз қырыққабатынан, өскінділерден, кебектен, дәннен, түрлі минералды заттардан да дайындайтын көрінеді. Нанның тұла бойы тұнған минералды заттар. Сондықтан да адам күніне бір тілім болса да нан жеу керек. Сонда ол денсаулығын мықты әрі сау етіп сақтайды. Нанның сіңімділігі мен пайдалы заттары тартылған ұны мен сұрпына тікелей байланысты. Ең жоғарғы сұрыпты ұнның құрамында минералды заттардың аз мөлшерін кезіктіреміз. Қара бидай ұнынан жасалған нанға қарағанда, бидай ұнынан жасалған ақ нан кеуек болғанымен оның бойында қышқыл аз болады. Сондықтан да ақ нанды іш өткен кезде жеу ұсынылады. Ал іш қатқанда тоқ ішек қабынып ауырғанда атеросклероз кезінде құрамы В дәрумене бай екінші сұрыпты ұннан жасалған нанды жеңіз. Ал гастрит пен асқазанда қышқыл көбеген кезде қышқыл емес нанды жегеніңіз жөн. Қыжыл мазалағанда ашытқы қосылған нанды ұмытқаныңыз абзал. Оның орнына жұқпа немесе диеталық нанды қорек етіңіз. Қант диабеті мен семіздікке шалдықсаңыз қара бидай ұнынан тартылған немесе ақ кебектен дайындалған нанды жеу ұсынылады. Бүйрегіңіз ауырса ақуыз қосылмаған нан жеңіз. Ал ішегіңізде жара геморрой болса, онда дән қосылған ірі тартылған ұннан дайындалған нанның пайдасы орасан зор. Немесе қауыз бен кебектен жасалған нанның да емдік қасиеті бар көрінеді. Есіңізде болсын, қара бидай нанын асқазан сөлінде қышқылы басым жандарға жеу ұсынылмайды. Сондай ақ бауыры, несеп жолдары, асқазанында жарасы барлар мен ішегі ауыратындарға да жеуге тыйым салынады. Құрметті көрермендер, өмірімізде әліппе болмаса, біз оқуды да, жазуды да білмеспіз сірә. Солай емес пе? Ал сіз осы әліппенің шығу тарихын білесіз бе? Бұл тұрғыда сізге ойланып қажет емес. Өйткені біздің шығармашылық тобымыз келесі бейнематериалда осы қызғылықты сұрақтың жауабын назарларыңызға ұсынбақ. Іші толған әріпке білімдегі жарық не, болашаққа жол ашар ол сүйікті әліппе. Бүлдіршіндерімізді білім жолына жетелейтін осынау ғажайып кітап сіз үшін ыстық па? Олай болса, теледидардың ар жағындағы кішкентай достарымызды әліппе кітабының тарихымен таныстырып өтейік. Араб әліппесінің алиф және бей деген екі әрпінен құраған әліппе сауат ашу құралы. 19-20 ғасырда әліппелер араб және орыс тілінде жазылды. 1912 жылы жарық көрген Ахмет Байтұрсынұлының оқу құралы жаңа әліппе деп аталады. Ахмет Байтұрсынұлы әліппе кітабының ең алғашқы негізін қалаушы. Оқулық өз заманына лайық әліппе жасаудың озық үлгісі ретінде қазақ мектептерінің әліппеге деген сұранысына толық жауап берді. 1925 жылы Ахмет Байтұрсынұлы әдістемелік жаңалықтарды ескере отырып қазақ бастауыш мектептеріне арналған жаңа әліппені ұсынды. Әліппеде сауат ашумен бірге балалардың ойы мен тілін дамыту, сөйлеу дағдыларын жоғары деңгейде қалыптастыру мәселелері шешімін тапты. Ахмет Байтұрсынұлы білім беру тарихында оқушылардың ойы мен сөйлеуін дамыту жүйесі не зор мән берген. Осы мақсатқа жетудің жолын нақты тәжірибе жүзінде дәлелдеген алғашқы қазақ ғалымы болды. Саяси себептердің салдарынан жаңа әліппе 20-шы жылдың аяғына дейін қолданылды. Одан кейін 1927-29 жылдары Шонановтың жаңалық пен Жолдымановтың жаңа арна әліппелері жарық көрді. 30-40 жылдары үкіметтің жалпыға бірдей білім беру жөніндегі қаулысы шықты. Әліппе алғашқында латын әрпімен жарық көрсе, мұнан кейінде өзге тілде әліппенің бірнеше нұсқасы шықты. Ал 1984 жылы Кеңес одағы мектептерінде балаларды 6 жастан бастап оқытуға көшу оқулықтардың жаңа кезеңін ашуды қажет етті. Сауат ашу кезеңін бір жыл бойы жүргізуге есептеген әліппе 2 жыл ғана қолданыста болды. Кейін 1986-1990 жылдарында әліппе оқулығы қайта басылып шықты. 1995 жылы бастауыш сыныптардың жаңа оқу бағдарламасына орай сауат ашу кезеңі 1 жылдан 6 айға қысқарып жаңа әліппе жарық көрді.
Құрметті көрермендер, соңғы кездері өздеріңіз байқап жүргенде, көптеген жастарымыз өздерінің әлеуметтік парақтарында суретке өз-өздерін түсіріп, және оның астарына селфи деп жазып жатады. Ендеше, құрметті көрермендер, осы өзге тілден енген сөздің мағынасы қандай екен. Егер сіз әлі де білмей жүрген болсаңыз, келесі бейне материалымыздан көз жаз қалмаңыздар. Селфи өзін өзі немесе айнадағы бейнесін суретке түсіру. Бұл әлеуметтік желі тармақтарын пайдаланушылар арасында үлкен қызығушылыққа ие. Селфи ағылшын тілінен аударғанда өзі өзін деген мағынаны білдіреді. Басқаша фото автопортрет камера мен айнаның көмегі арқылы өзін өзі фотокамераға түсіру арқылы пайда болатын автопортреттің бір түрі. Бұл термин 2010 жылы мобильді құралдардың дамуының пайда болуына байланысты қалыптасқан. Селфи түсіру барысында камера қол созым жерде тұратындықтан суретке тек адамның басы немесе басынан сәл жоғары не төмен жерлер ғана түсіріледі. Адамдар неге осылайша селфи түсіруге құмар? Ендеше селфидің атақты болуының үш себебін қарастырып көрейік. Бірінші, өзінің ерекше қырын таныту. Сіздің суретіңізді көріп отырған адам сізге сол сурет арқылы баға беруі мүмкін. Бұл жағдайда фотосурет сіздің өзіңіз, өзіңіздің қандай да бір қоғамдық топқа қатысыңыз, отбасылық жағдайыңыз, жұмысыңыз бен хоббиіңіз туралы хабар рөлінде. Екінші, тегін жарнама. Бұл жағдайда адам өзін жарнамалық баннер ретінде қарастырады. Фотосурет табыс пен сенімділіктің образын қалыптастырушы ретінде қолданылып тұр. Үшіншіден, шығармашылық шеберханасы. Бұл селфидің позитивті жағы деуге де болады. Бұл тәсілді шығармашылыққа жақын адамдар әр өткен күні туралы сюжеттерді хабарлауға пайдаланады. Ардақ тағайын, қазіргі таңда ролдың тағамын білмейтін жан жоқ шығар. 5 минутты әзер болып қарныңды тойдыратын осы бір кереметтей тез дайындалатын тағам әдетте студенттердің тағамы деп те аталып жатады. Ендеше, құрметті көрермендер, осы кереметтей ролдың тағамы жайында келесі бейнематериалымыз болмақ. Тамашалап отырыңыздар. Санаулы күндерден соң күллі студент қауымы студенттер мерекесін тойлайтын болады. Мереке қарсаңында студенттер студенттік өмір хақында біршама әңгіме өрбіткеніміз жөн болар. Әрбір ұлттың ұлттық тағамыз болатындығы секілді әр қауымның да өзіне тән асы болады. Осы орайда әңгімеміздің басын студенттердің ұлттық тағамы саналып кеткен ролтыннан бастағанды жөн көрдік. Өйткені 21-ші ғасыр студенттерінің әсіресе жатақхана тұрғындарының арасында ролтын дәмін татпаған, ролтынмен дос болмаған студент жоқ болар. Ролтынды тек студенттердің тағамы деуге де болмайды. Өйткені бүгінде мұндай тез дайындалатын тағамдар барлық жастағы кез келген қызметтегі адамдар арасында да кең танымалдылыққа ие. Әсіресе ролтынның күні мен түні алмай кезек алысып, зымырап өтіп жатқан аласапыран, қарбалас өмірде алтындай уақытты үнемдеуде тегдер пайдасы жоқ емес. Ендеше өзіңіз күнделікті қорек етіп жүрген тағамның шығу тарихынан хабардар бола жүріңіз. Ефу атты тез дайындалатын кеспе алғаш рет 16-шы ғасырда Қытай жерінде пайда болған. Ел аузындағы аңыз деректерге сенер болсақ, Янчжоу атты қаланың бекелді аспазы қатты қуырылған кеспені сақтап қойып, қонақ келгенде түрлі дәмдеуіштер қосып, суға салып берген екен. Ал заманауи кеспенің атасы жапондық Мамафуку Андо. Ол чикен рамен атты әлемдегі тұңғыш кеспе өндіретін орталықтың негізін қалаған. Өндіріс орнының бүгінде біз пайдаланатын кеспеге ұқсас түрі 1958 жылдың 25 тамызында шыққан болатын. Ал Қазақстанда кең сұранысқа ие Ролтон брендінің тарихы 1999 жылы қапшықтағы тез дайындалатын вермишельдің сатылымға шығарылуынан басталады. 2000 жылы Ролтон өнімдерінің дәмді әрі тойымды сұрыптарының қатарын дайындауға ыңғайлы тыстағы картоп езбесі толықтырды. Шығарылғанда көп уақыт өтпей жатып, ерекше дәмі бар және ыңғайлы орамдағы Ролтон үлкен танымалдылыққа, сұранысқа ие бола бастады. Мәселен, аталған кеспелерді ең көп қолданатын Индонезияға жылына адам басына 50 бума, екінші орындағы Жапонияға 42 бума, үшінші орындағы Қытайға 21 бума керек екен. Бұл өнім уақыты аз, белсенді өмір сүретін адамдардың қалауын қанағаттандыратын ең сенімді тағам деген мәртебеге ие болды. Оның мексикандық тауық, цезар тауығы, карри тауық деген дәміне қарай бірнеше түрлері бар. Көптеген адамдар ролтынның зиянлығын айтып, өзгелердің үрейін ұшырып жүреді. Рас, тағамның мынандай пайдасы бар деп ауыз толтырып айта алмаймыз. Өйткені тез дайындалатын тағамдардың құрамында микроэлементтер өте аз болады. Олардың энергетикалық құндылықтарының басым бөлігін көмір сулар құрайды. Табиғи өнімдер тым аз, ал ет мүлде жоқ. Сондықтан мүмкіндік болса, тез дайындалатын кеспелерге әуес болмаған жөн.
Ардақ тағайын, біздің арнамызды тамашалап отырған жандардың арасында көзілдірік немесе линзаны тағатын жандар болса, келесі бейнематериалымыз өздеріңізге арналмақ. Өткені келесі бейнематериалымыздан сіздер көз ауырғанда линза немесе көзілдірікті тағу керек пе деген сұрақтың жауабын тамашалайсыздар. Егер сіз әлі де осы сұрақтардың ортасынан шешіміңізді таба алмай жүрсеңіз, келесі бейнематериалымыз өздеріңізге арналмақ. Қазіргі таңда көзі нашар көретін адамдар саны өсіп бара жатыр. Егер осыдан 50 жыл бұрын осындай ауру әлдеқайда азырақ болған болса, ғасырлар бұрын мұндай мәселе мүлде болмаған екен. Себебі уақыт өте келе технология дамып келе жатыр, ал олардың адамзаттың денсаулығына тигізер зияны мол. Ол тек көзге емес, біздің құлағымызға, миымызға әсерін тигізеді. Бүгінде білім ішінде, жұмыс ішінде компьютерді басты қажеттілік деп есептеуге болады. Күні бойы оның алдында телміріп отырғанның арты көздің нашарлауына апаратын таң қалдырмайды. Тек көзіне ерінбей жаттығулар жасап тұратын адамдардың жағдайы басқаша болады. Кейбір адамдардың көзі нашар көруі оның генеалогиясына байланысты болады. Қандай себеп болмасын, бұл мәселені шешу керек. Ең алдымен көзге арналған жаттығулар жайлы айтып кету керек. Негізінде көзілдірік киетін адамдардың көзі одан сайын нашарлайтын жағдай жиі кездеседі. Оның себебі көзілдірік кие тұра адам жан-жағына қарап бұрылып қарайды. Оның салдары көз мүлде қорғаусыз болады да нашарлай береді. Ал линзаның бұл жерде өзіндік ерекшелігі бар. Линза дәл көзде орналасқандықтан адам жан-жағына басын бұрмай-ақ көздермен қарайды. Яғни көз оңға, солға, жоғары төмен қарағанның арқасында жаттығып, кейде тіпті соның нәтижесінде жақсарып та жатады. Зерттеушілердің айтуынша, әлемде 125 миллион адам линза тағады екен. Линза тағатын адамдарға ең бастысы, оны күнделікті белгіленген уақыттан артық тағып жүруге болмайды. Сондай-ақ міндетті түрде пайдалану мерзімін ұзақ сақтауға болмайтынын ұмытпаңыз. Яғни егер ол айлық болса, 30 күннен артық тақпағаныңыз абзал. Линзаның бірнеше түрлері болады. Олар бір күндік, бірнеше күндік, апталық, айлық, үш айлық, жарты жылдық және бір жылдық. Яғни ертеректе екі көзі екі түрлі көретін адамдар тек көзілдірік киген болса, қазіргі күнде олардың да линза тағуға мүмкіндігі бар. Көбіне адамдар үнемдеу мақсатымен үш айлық линзаны сатып алып жатады. Құрметті көрермендер, көздің суық желінен және жұқпалы аурулардан қорғанудың бірден бір тәсілі ол жылы оранып жайында киініп жүру. Жылы оранып демекші біздің шығармашылық тобымыз келесі бейнематериалда көздің суық жайсыз күндерінен осындай кереметте орамалдармен оранып жайында қорғанып жүруге кеңес береді. Ендеше құрметті көрермендер, келесі бейнематериалымыздан осы кеңесімізді тамашалаңыздар. Күз келіп, күн суытқаннан бастап, жылы киімдерімізді де іздей бастадық. Кезек мойын орағыштарға келіп жетті. Олардың шығу тарихы, таралуы туралы деректерді жадыңызға тоқи жүріңіз. Бүгінде сіз бен біздің гардеробымызда ойып тұрып орналған кез келген аксессуардың өте қызықты әрі ұзақ тарихы бар. Солардың бірі мойын орағыш немесе шарф. Ол бізді суықтан қорғап қана қоймай, сәнімізге сән қосып, стилімізді өзгерте отырып, көңілімізді көтереді. Жақын адамымызға сыйлыққа бере қалсаңыз, рахметін алып, зор қуаныш сыйлау мүмкіндігін береді. Қысқасы шарфтың көмегімен бір талай шаруаны ақтарып тастауға болады. Ал олардың пайда болуымен тарихының әйелдермен ешқандай байланыс жоқ. Қадым замандарда бүкебайлар жорыққа аттанатын батырлардың мойындарын орап, жылыту үшін пайда болған. Шарф біздің заманымызға дейінгі 260 жылдары ежелгі Қытай жерінде пайда болған деседі. Оларды ең алғаш пайдаланған да ежелгі Қытай жауынгерлері болып табылады. Олар суық пен желден қорғану үшін мойындарына қазіргі шарфтарға ұқсас маталарды орап жүрген болатын. 14-ші Людовик патшаның жаны әдемілік пен ерекше дүниеге аса құштар болатын. Сонда ол хорваттықтар тағып жүрген бүкебайларға жоғары баға берді. Тіпті қызыққандығы соншалықты өзінің сарайында шарф үлгілерін жасайтын арнайы қызметшілерді тағайындап, бүкіл ақсүйектер қауымынан шарфты тағып жүруін талап етеді. Көп ұзамай-ақ олар ақсүйектердің негізгі атрибуттарына айнала шықты. Осы кезде нәзік жандылардың да назары шарфтарға ауып, өздерінің гардеробтарына қоса бастады. Людовиктің сүйіктісі Луиза де Лавле шарфтың ең алғаш көбелек пішінде мойнына орап таққан әйел заты еді. Айлар өтті, жылдар жылжыды, тіпті ғасырларды алмасып жатты. Әңгімемізге арқау болып отырған шарфтарда түрлі өзгерістерге түсіп, әртүрлі үлгілер мен пішіндерді иемденді. Әдемі шарфтар бойжеткендердің күз бен қыс айларында тағатын басты аксессуары болып табылады.
Құрметті қайырлы таң бағдарламасының сүйікті көрермендері, өкінішке орай бізге берілген уақытта өз мәресіне келіп жетті. Естеріңізге сала кетейін, бүгін 42 айының 29-шы жұлдызы, яғни жұмыс аптасының дүйсенбі күні. Ендеше дүйсенбі күні өздеріңізге тек қана толағай табыстар, көтеріңкі көңіл күй сыйласын деген ниетпен біз сіздермен қоштасамыз. Амандықты жүздескенше ағайын.